Сәлеметсіздер ме балалар? Қазір бізде қазақ тілі сабағы. Бүгін бізде қазанның 14-і. Сабақтың тақырыбы менің ең жақын досым. Мой самый близкий друг. Сабақтың мақсаты өзінің достарын мен үй жануарларын туралы айтуды үйрену. Жаңа сөздер, новые слова. Тыңда, қайтала. Слушай и повторяй. Менің ең жақын досым. Мой самый близкий друг. Менің ең жақын досым. Досым ұнайды. Мне нравится друг. Досым ұнайды. Күшік, щенок. Күшік, щенок. Мысық, кошка. Мысық, кошка. Менің күшігім бар. У меня есть щенок. Менің мысығым бар. У меня есть кошка. Менің мысығым бар. Бұлар менің досым. Они мои друзья. Бұлар менің досым. Обратите внимание на картинку. Саша говорит: Әлібек менің ең жақын досым. Әлібек мой самый близкий друг. Анель: Анна менің ең жақын досым. Анна мой самый близкий друг. Повторим. Әлібек менің ең жақын досым. Анна менің ең жақын досым. Бірінші тапсырма. Мәтінді оқы. Прочти текст. Саша, Әнел, Анна, Қанат менің достарым. Саша, Анель, Анна, Канат мои друзья. Қанат менің ең жақын досым. Қанат мой самый близкий друг. Ол мейірімді. Он добрый. Сенің досың қандай? Какой твой друг? Сенің досың қандай? Менің досым мейірімді. Менің досым ақылды. Менің досым жақсы. Менің досым әдемі. Менің досым мейірімді, мой друг добрый. Менің досым ақылды, мой друг умный. Менің досым жақсы, мой друг хороший. Менің досым әдемі, мой друг красивый. Есте сақтаңыздар, запомните. Ребята, многие из вас любят кошек, собак, и у многих из вас они есть. Обратите внимание и запомните, есте сақтаңыздар. Менің күшігім бар. У меня есть щенок. Ол ақылды. Он умный. Обратите внимание на Анну. Менің мысығым бар. У меня есть кошка. Оның аты Марғау. Ее зовут Марғау. Тыңдаңыздар, прослушайте. Менің күшігім, мысығым бар. У меня есть щенок, кошка. Күшігімнің аты Ақтөс. Моего щенка зовут Ақтөс.
Ол ақылды. Он умный. Мысығымның аты Марғау. Мою кошку зовут Марғау. Олар менің кішкентай достарым. Олар менің кішкентай достарым. Они мои маленькие друзья. Анна мен Сашаның диалогы. Сенің досың бар ма? У тебя есть друг? Я, менің досым бар. Да, у меня есть друг. Оның аты кім? Как его зовут? Оның аты Қанат. Его зовут Қанат. Сенің кішкентай досың бар ма? У тебя есть маленькие друзья? Я, менің күшігім бар. Да, у меня есть щенок. Ол қандай? Он какой? Ол ақылды. Он умный. Сенің досың бар ма? Я, менің досым бар. Оның аты кім? Оның аты Қанат. Сенің кішкентай досың бар ма? Я, менің күшігім бар. Ол қандай? Ол ақылды. Қайталаймыз, повторим. Менің досым көп. Қанат менің ең жақын досым. Ол ақылды. Менің күшігім бар. Оның аты Ақтөс. Менің мысығым бар. Оның аты Марғау. Балалар, енді сұраққа жауап жазыңыздар. Напишите ответ на вопросы. Сенің ең жақын досың кім? Кто твой самый близкий друг? Ол қандай? Он какой? Или она какая? Осымен сабақ аяқталды. Рахмет, сау болыңыздар.